Отбасы қоғамның тірегі. Жалпы қоғамның іргетасы отбасыдан басталып, білесіздер. Сондықтан отбасы мықты бекем болса, одан құралған қоғам да соншалықты бекем болады. Яғни мықты қоғам жақсы отбасыдан құралады. Исламда отбасы екі жүректің біріккен мекені, сенділіктің бастауы. Демек жанұя ішінде сенімділік пен сүйіспеншілік осы екі негіз біріксе, жұбайлардың шырайы артып, сол жанұя бақытты жанұя болмақ.